Мен Батыс Қазақстан облысы Ақжайық ауданы Шапайұлының тұрғынымын. Қайырып Нух ғалымұлы, зейнеткермін. Жуырда мынау облыс әкімі Нариман Төреғалиевтің айтқан манағы тұжырымын өзінің атынан айтқан естіп осы видеоға шығып отырмын. Бұл енді ол әңгімеде о кісінің айтқаны Қытайға 100,000 гектар жерді жалға береміз пайдалануға деп айтты. Енді бұл осындай жалға беру, сату деген әңгіме 2014 жылдан бастап келеді. Халық қарсы болды. Сатуға да, жалға беруге де қарсы, жоғарыдағылар бермейтін болып, сондай тұжырым жасап еді. Енді міне әңгіме тағы басталды. Бұл енді тек қана біздің облыс әкімінің тұжырымы болмас. Жоғарыдағы президентіміз бар, парламент бар, бәрі де осы әңгімені біліп отқан шығар. Білетті және. Енді бұл біз 300 жылдан бері Россияның бодамында келатырмыз. Енді қазір енді мына Қытайды кіргізсек, біз енді сонда екі алпауыттың ортасында бодам болып, қазақ ұлт ретінде жойылып кетуіміз мүмкін. Шетелден келген кім келсе де Қазақстанның жағдайын ойлап келмейді. Өзінің экономикасын көтеру үшін келеді. Ол қазаққа жақсылық ойламайды. Қытай кірсе, ол сол кірген жерден шықпайды. Оны жоғардағылың бәрі біледі. Ал ол өзінің жағдайын ойлайды. Ал ет комбинатын салады дейді. Ет комбинаты өзі біздің тек ауданның өзінде 2 ет комбинаты бар. Біреу қаңырап тұр бәлен бай жылдан бері. Біреу жайлап-жайлап жұмыс істеп жатыр. Оғанда ет жоқ. Қайта-қайта реклама жасап тұрады. Әкеліңіздер деп шару қожалықтарға лақтырып, жекелерге лақтырып соның есін, рекламасын, ет әкеліңдер деп. Соған біз ет таба алмай отырмыз. Ол Қытай ет комбинатын салып, ол бізді жарылқай деп келатқан жатқан жоқ. Ол өзінің жағдайын ойлап келатыр. Ол қазақты ойламайды. Ол осында кіріп алып шықпай, қалай да осы жерді емделіп кетуге қазақты ұлт ретінде құрту үшін келатқан халық ол. Оны жоғарыдағылар білмейді емес, біледі. Неге халықтың есімен, жағдайыменен, халықтың ойыменен санаспайды. Осы менің айтып отқаным, көпшілік адамға әңгіме жасадым, бәрі де осылай. Ал қазақ халқы былай қарағанда бәрі де қарсы. Ал ол жұмыс жоқ дегенде, ол жұмыс бәрібір болмайды. Ол Қытай бізге манағы дұрыс еңбекті төлемейді. Нищенский зарплат төлер, соған бодан қылып болды. Специалистерін өзінен әкеледі. Біздерге біздің қарапайым қарағалыққа қара жұмыс береді, күрек береді, болды, сонымен жүретін. Ал ол бізді жарылқамайды. Осыны түсіну керек. И түсініп те отырсыңдар ма жоғарыдағылар. Сонда халықты ойламайсыңдар ма? Ал осыны біздің арғы аталарымыз әлгі не қылды? Найзаның ұшымен, білектің күшімен осы бізге беріп кетті ғой. Енді біздің алдағы уақытта мынау балдарымыздың, немерелеріміздің болашағы қалай болады мына жағдайда? Ал орыста кетіп біздерді билеп отыр. Енді Қытайға кіріп алып, мына жағынан билеп отса, сонда біз ортасында жоқ болып кетеміз. Ал біздің қазақ деген жоқ болады вообще. Ал осыны неге түсінбейді? Халықпен неге санаспайды? Осы мынадан жоғарыдағы билік. Ал бұл жолдау енді манағы жоғарыдағы билікке, біздің облыс әкімімізге осыны жолдап отырмын мен халықтың атына. Ал осы менен осы көп адам, менің айналамдағы көп адам осы менен осы тұжырым дұрыс деп есептеп отыр.
Al men jenetker bolgasın şıkıp oturum, şıday almay şıkıp oturum, jasıratım jok. Aldağı bolaşağı, baldarım, balaşağımızdın bolaşağı, nemerelerimizdin, şöbelerimizdin bolaşağı kalay olup dep şıkıp oturum men. Menin başka amalım kalmadı. Endi bir birau söz aytuğa, köngülüm degen aytuğa kakım bar sıyaptı men Kazakstan'ın azamatımın o. Ülken bolsam da jasım osı buyıl 73'ke tolayın dep otur. Osını osı jogarga joldap oturum. Osını tüsününgdör. Jer beru Kıtayga jalga beru, satıp beru bireude dürüs emes. Osının özünde de ol birtalay jerge kirip alıp, onu bilip de oturmız biz. Anau şıgıs kısak Kazakstan jağına birtalay jerlerde Kıtaylar otur. Endi mana batısta jok et. Endi batısqa kirip alsa biz endi iştene kalgan jok qo. Bu tügeldi Kazakstan'da kirip bolğa kaldı qo endi. Al. Al osını tüsününgizder. Men endi osı осы бәріңізге жоғардағыларға, төмендегі қарапайым халыққа да бәріңе де жолдап отырым. Осы жаным ашығаннан кейін жолдап отырым, жасыратын жоқ. Түсіну керек осыны. Қытайға жалға жерді беруге болмайды. Ешқандай болмайды. Ол деген бізді болғандыққа келеді. Бізді құртады. Қытайдың миллиард жарым халқы біздің 20 миллионға жетпейтін, оның ішінде қазағымыз 12 milyon ba, 13 milyon ba, barlığı onu zırtıp ayat sepsim, jok kılıp. Jok bulup kutup, ulti retinde jok bulamız. Taki de, jardımız sürdürle, orşa söylemiz. Kazakşanı jardımız, jardılay bilemiz. Yendi Kıtay girse, Kıtayşa söylemesek, baska işteye kalan jok. Kazak degen kuruğa kaldı olsun. Olsun tüsünemiz jok ba var şey. Al olsun benim jolda aytım. Olsun o, bärimizge jatlarına oylandar,